біз қару жараққа жеткілікті көлемде қол жеткізген бетте жаулап алынған жерлерімізді азат етуге көшеміз владимир зеленский киевтегі метро станциясында осылай деп мәлімдеді украина президенті қарсы соғыша ашқандар міндетті түрде сот алдында жауап беретініне сенімде екенін айтты ол сондай ақ егер ресей мариупольдегі украиналық сарбаздарды қырса немесе жаулап алған жерлерінде жаңа дербес республикалар құру туралы референдумдар өткізсе келіссөзді тоқтататынын жеткізді біз олар жаулап алған жердің бәрін міндетті түрде қайтарамыз бұл 10-20 жыл немесе 2014 жылдан кейінгі сияқты 8 жылға созылмайды бірден қайтарамыз мәселе қаруға байланысты қолымызға жеткілікті көлемде қару жарақ алысымен жаулап алынған жерлерімізді дереу қайтаруға көшеміз мәліметке қарағанда украина күштері дейінгі бір күнде донецк пен луганск бағытындағы 12 шабуылға тойтарыс берген бұл туралы украинаның оперативтік штабы хабарлады шайқас барысында украина әскері ресей күштерінің төрт танкі бес зеңбірегін және 15 бронды техникасын талқандап бір су 25 ұшағын атып түсірген ал ресей тарапы мариупольдегі ахуал тұрақталды дейді айта кетейік бірнеше күн бұрын ресей президенті владимир путин өз әскеріне шақардағы украиналық жасақтар бекінген азов сталь зауытын шабуылдауды тоқтатуды бұйырған еді бірақ осыған қарамастан оқтын оқтын атыс дауысы естілетіні айтылады ал украина тарапы қалада жүз мыңнан астам бейбіт тұрғын бар деп отыр жители города получили возможность свободно передвигаться по улицам қала тұрғындары украиналық ұлтшылдардан қорқпай еркін жүріп тұруға мүмкіндік алды Шақырға азық түлік ауыз тұрмысқа аса қажетті заттар жеткізіліп жатыр донецк халықтық республикасының билігі көшелерді қоқыс пен қираған әскери техникадан тазартуды бастады ал украиналық ұлтшылдар мен шетелдік жалдамалылар азовсталь зауыты аумағында қоршауда қамалып отыр